Атырауда кәрсуын тазарту қондырғысы қолданысқа беріледі. Қазір құрылыс алаңында жұмыс қызған. Жаңа нысан қуаты тәулігіне 70 мың текше метр кәрсуын тазалауға қауқарлы. Қалада бұрын соңды болмаған кешен құрылысы 2017 жылдың жазында басталған. Кешенде кәрсуын тазарту станциясы алаңы, лас суды тазарту ғимараты, биологиялық тоған мен булану алаңы бар. Яғни бұл жерге жиналған қалдық су бірнеше процесс арқылы толықтай тазартылып, техникалық пайдалануға жіберіледі. Бұл кешенде қаланың сол жағалауынан шыққан кәріс сулары ғана тазартылады. Мынадан қазір келіп отқан нелер жылғарадан, сымпыдан, Атырау жарықтан, сол жақ райондар бар ғой, сол жақтан сол нелерді осыған келіп отыр. Қазір жолда міне қосқа барсақ көрсетеміз, Алмагүлден, геоқтан, мына сымпы 36 бар, мына міне жақтан, сол жақтан келіп отқан нелер қайда айдалып отқан, қалай кетіп отқан, қайда қосылатынын көреді. Қалдық суларды қайта өңдейтін бұл жобаның құрылысына бюджеттен 10 миллиард теңге бөлінген. Қазір қаланың сол жағалауына қарасты барлық құбырлар осы қондырғыға қосылған. Бұның қалаға беретін артықшылығы, біздің Атырау қаласында бұрын соңды кәріздік тазалау қондырғысы болмаған. Осы бүкіл шығып жатқан кәріздік сулар тіке халықтың ішінде айтылатын тұқылы балқы алаңына айдалып жатыр, тікелей айдалып жатыр. Осыны біздер тазалап, бағанағы экологиялық жағынан, экологияның тазарту жөнінде, экологияның жақсарту жөнінде осындай жұмыстар жасап жатыр. Кешен құрылысы жыл соңында аяқталады деп күтілуде. Енді қаланың оң жағалауынан шығатын кәріс суын тазарту ғимаратын салу жоспарда бар. Қымбат Дайырқызы, Қуаныш Құдайберген.